Степногорск қаласының медиа орталығы сүйікті қаламыздың 55 жылдығына орай арнайы арман асулары бағдарламасын ұсынады. Бүгінгі санда көретіндеріңіз мақсат олимп жыңын бағындыру. Негізі мен ойлайым, бала кезімде күресіп, енді күресіп, өзім күресіп, бұдан күреспен айналысып, кішкентай жаңа 7 жасынан 8 жас, 10 жасқа дейін айналысып жүргенде бапкерлерге қарап өзім ойлайтын негізі. Мен түбінде осы бапкер боламын ба, әлде бір жаттықтырушы, мұғалім боламын ба деген. Енді сол негізі сол арман осы деңгейге дейін мені жеткізді деп ойлаймын. Қазір енді арманым негізі орындалды, өте жақсы балалармен бәрімен өте жаттықтырған бәрін ұнатамын өзім. Балалармен бірге өзім ойнап, жаңағы әдістер көрсеткенді бәрін. Негізі арманыма жеттім деп ойлаймын, жаттықтырғанды жақсы көремін. Өзіммен бірге тағы да екі әріптесім бар, бапкерлер өте жақсы жас мамандар. Солар үшеуміз енді еркін күрес Степногорск қаласында еркін күресті жақсы дамытып жатырмыз. Біз бала кезімізде ауылдың осы қазақ күресі болған жоқ. Еркін, тек қана еркін күрес болды. Бертін келе өсе келе, мысалы еркін күреспен күрескен, мысалы мен өзім еркін күреспен күресіп, жоғарғы оқу орнына түскеннен кейін, қалада, мысалы Көкшетау қаласында қазақ күресі тоже дамыған. Студент болғаннан кейін универсиада деген жарыс болады. Сонда біз қазақ күресіне қатысып, тоже жақсы дәрежеге чемпион да болдық, жүлдегерлі болдық, осы алып жүрдік. Негізі еркін күреспен айналысқаннан кейін мен ойлаймын, мысалы жаңағы күрес именно басқа күрес түрлеріне қатысуға да болады. Әр спорт түрі өзімен жақсы ғой. Енді мысалы там қоян қолтық ұрыс деген бар, мысалы жаңа рукопашный дейміз, ол өз түрімен, мысалы бокс өз түрімен жақсы. Енді көбі былай қарасақ, қазір жаңағы UFC дейміз шетелде болып жатыр ғой. Сонда мысалы көбі баратындар, сонда қатысатындар жаңағы өзі еркін күрес немесе дзюдо күресімен, самбо күресімен айналысқандар, нақты күреспен айналысқан спортшылар, яғни сол спортшылар жақсы дәрежеге жетіп отыр. Бірақ еркін күреспен айналысқан бала, мысалы басқа спорт түріне де бара алады деп ойлаймын. Бала осы қалада жақсы жетістікке жетіп отырған, мысалы дзюдо күресі бар, еркін күрес нағыз балаға жақсы деп ойлаймын енді. Дамытып, дене бітімін дамытады жақсы. Жаңағы біз айтамыз ғой, мат кілемде акробатикалық жаттығулар өте жақсы адам денесін жаттықтырады, майысқақтықты дамытады, жаңағы күшті бәрін. Сол себеппен баланы күреске беріп дайындауға болады. Грек-рим күресі бар, например, тоже ұқсас күрес. Ол енді ежелгі жаңағы Грециядан шыққан ерте заманнан келе жатқан күрес сол деп ойлаймын. Грек-рим күресі. Ол енді грек-рим күресі өзінің әр ережесі бар. Мысалы, одан грек-рим күресінде аяғынан ұстауға болмайды. Одан грек-рим күресінде белден жоғары қана әдістер жасайды. Еркін күресті және аяқтан да ұстайды. Бұл енді атында тұр еркін күрес деп. Аяқтан да ұстайды, қолында қайырып, жауырын тигізсе қарсыласын. Қарсыласынды жауырын тигізсе мынау кілемге жеңіл деген сөз. Немесе ұпай санымен көтеріп алып, мысалы жоғарыдан алып соқса, ұпай саны көп ұпай беріледі. Бұда енді 5 ұпай, 4 ұпай, 2 ұпай, 1 ұпай беріледі.
дене тәрбиесінде, мысалы, жаңағы бес қасиет бар, я? Жаңағы айтады, күш қасиеті, төзімділік қасиеті, шапшаңдылық қасиеті, майысқақтық қасиеті. Осы қасиеттер, мысалы, сол қасиеттердің енді еркін күрес мен бәрін дамытады деп ойлаймын. Шапшаңдылық та, төзімділік те, шыдамдылық та, жаңағы майысқақтық та жеткіземіз ғой. Күш те бәрі осы еркін күреспен айналысқаннан кейін оның ішінде бәрі қасиет болу керек деп ойлаймын. Тек қана жаңағы мысалы майысқақтық немесе күш қасиеті. Негізі осы ең осы міне мұғалімдік және бапкерлік түрде сабақ беріп немесе жаттықтыру берген негізі бапкер болған өте жақсы ұнады. Кішкентай балалармен жұмыс істеп сенің әуелде үйреткен өзі бір әдіс жаттығуын жылдың басында әйтеуір жылдың оқу жылының жаңағы ортасында немесе бір жарыста сол жаттығуды сенің шәкіртің және балаң соны істеп жатса қандай болғаны соны білемін де соны істеп және жетістікке жетіп жатса өте сондай бір қуаныш. Че, готовы? Че, пошли, кетки. Екі қызымыз Қазақстан Республикасы чемпионатында жүлделі орын алды. Біреуі екінші орын, біреуі үшінші орын алды. Алда енді қатты көп жетістіктер жетеміз деп ойлаймыз. Енді Қазақстан Республикасының чемпионатын алып ары қарай дамыса да, бір Азияға барса да өте үлкен жетістік бізге немесе біздің мектепке. Енді қазір мақсат алда қойған осы балалардың арасында бір үлкен атағы шықса, негізі жалпы менің де емес, Степногор қаласының біздің мамандандырған спорт мектебінен бір жақсы бала шығып, жаңағы Қазақстан емес әлемге көрсетсе, сондай бір баланы тәрбиелесек деп сондай бір мақсаттамыз енді. Сол спорт школаға келгенде мен дзюдо не дейтінін білмедім. И мені алғың келмейді анау тренер. Өйткені мен дайын емеспін, ештеңе істей білмеймін. Сосын маған айтады, қазір кимономен кигеземін дейді, и сен күресесің дейді. Если өтіп алсаң дейді, онда біз сені аламыз деді. Содан мен білмеймін, қалай разминка істейді, қалай күреседі. Маған кимоно киді, пояс байлады, разминка істейді. Сосын мен анау соперникке қарап разминка істеп жатырмын қайталап. Сосын бір кезде тренер күрестіріп жатыр бізді. И біз кішкентай кезінде балалармен күрестік ауылда. Яғни задний подножка дейтін прием салдық. Сол сомен мен салып оттым сол баланды. Содан кейін ана тренер қарап маған айтады, еще бар жүгір канатқа мінші дейді. Мен жүгірдім, канатқа міндім. Сосын айтады, все, сен күресесің дейді, чемпион боласың дейді. Солай вот келдім дзюдоға. Спортқа келгеннен оқи білмеймін, өйткені ол ең бірінші денсаулыққа жақсы. Сосын талай жерге бардық, Қазақстан жерге бардық, әлем жеріне бардық. Бәрі таниды, өзі жолдастар бар басқа қалаларда, басқа әлемдерде жолдас балалар бар. Сол менің ойымша спорт үлкен жақсы нәрсе. Спортқа келгесін өте тәртіпті болдық. Сол патриотизм дейтін, намыс дейтін. Жеті рет чемпионат Қазақстанда күрестім мен. Ең бірінші Қазақстан қызық болды, мен білмедім ол чемпионат Қазақстан екен. Келдім кішкене жанып, қорқып, солай Ақтөбинский балаға ұтылып қалдым. Сосын екінші чемпионат Қазақстанда Степногорста болды осында. Осында тоже қиын кішкене өзін жағынан күресу, ответственный дейтін. Бірінші орын алдым чемпионат Қазақстанда. Содан кейін Кубок Европы дейтін Испания Малагада болды турнир. Соған екінші орын алдым. И тағы да Азия ойындарынан Қытайда болды. Сол үшінші орын алдым, өзбек балаға ұтылып қалдым. Сол Азия ойындарынан кейін маған спорт шебері атақты берілді. Қазір бапкермін мен, дзюдоның бапкерімін. Төрт жыл жұмыс істеп жатырмын бапкер. Осында Дюшшада интернат орбитада істеп жатырмыз. Бізде сан бойынша бір 120 бала да бар. Оның арқасында бәрі 5 жастан бастап 11-ші сыныпқа дейін бар. Жарыстарға барамыз, халықаралық турнирлерге барамыз, шетелге барамыз. Міне осы жылы біз уже
Челябинске барып келдік, Омсқа барып келдік. Мен де осы жақын Қызылордаға барып келдік чемпионат Қазақстанға. Я балалар шығарып отырмыз. Ақмола облысы бойынша общий командный дейді ғой, бірінші орын алдық сол. Соңғы сайыстан 15 бала апардым чемпионат облысқа. 15 баланың ішінде 12 бала орын алды. 5 чемпион болды. 5 екінші орын, 2 бала үшінші орын алды. Қазірді балармен жұмыс істеп отырмыз. Балалар өсіп жатыр. Оларды тұстан келмейді. Неше түрлі жұмыс бар, әр жақта бизнес бар, неше түрлі бар. Оны жақын емеспін кішкене. Сол спортты таңдадым. Енді ең үлкен любой тренердің арманы олимпиада ойынына баруға, олимпиада ойынын алтын алып келуге, Қазақстанға осы олимпиаданың чемпион алып келуге алысты. Онда енді осы мақсатта жұмыс істеп отырмыз. Енді қазақ тілінде біз тоже жас кезінде мен әкем үйретті. Кішкентай болғанда ол мені иықтарға отырғызатын, сосын айтады, мынау мұрын деп, мынау тіс деп, солай ақындап өмірге дайындалып әкем мені үйретіп жіберді. Сосын спорт школаға түскен кезінде, спорт школада енді көп жолдас бар, бәрі қазақтар болды. Сосын ары қарай уже сборный Қазақстанға түскенде тоже көбісі қазақтар болды, бәрі таңғалатын. И солармен сөйлесіп бірге. Олар мені үйретті, әкем бастады үйретті, солай үйрендік. Қалай жерге барасың, сразу қазақша сөйлесесің, өте бәрі тартылады, бәрі жолдас болын кеп тұр сразу. Орысша мектебін бітірдім, орысша мектебін бітірдім, орысша университетті бітірдім, бәрі орысша оқыдым. Өмірде енді үлгі тұтатын азаматым, ол менің әкем. Өйткені ол жас кезінен мені дұрыстап тәрбие беріп, өмірге дайындалып, қазақша тілінде үйретіп, спортқа жақындап, спорт школаға беріліп, арғалай ол маған әлі көмектесіп жатыр, совет беріп, мен оған звондаймын, әкем солай-солай, ол маған дұрыстап түсіндіріп жатыр бәрі. Сол үшін әкеме үлкен рахметін айтқым келіп тұр. Жеңіске жету үшін ең бірінші деп ойлаймын мен, намыс керек, өйткені өте қиын. Ол күнде-күнде тренировкаға барасың, қиналасың. Ол жағына тренер сені қинайды кішкене. Иә, ол жағына тәртіп керек, күш керек, көп нәрсе керек. Енді ол тренерден байланысты, баладан байланысты. Балаға если цель болса, желание, олимпиада ойына барам дейтін арманым болса, оның значит барады дейтін сөз бар.